12 жасқа толған балаларға арналған. Арымсыз құрмет телекөрермен, назарларыңызды әдеттегідей түрлетіңіз бағдарламасы, сіздермен бірге мен, Рамазан Мұратбекұлы. Еліміздің 10 өңірін су алды, төтенше жағдай жарияланды. Оның ішінде Абай, Ақмола, Атырау, Батыс Қазақстан, Қарағанды, Қостанай, Павлодар, Солтүстік Қазақстан және де Ұлытау облысында бірнеше аудан ауылды су алды. Су тасқынымен күресуге төтенше жағдайлар министрлігінің барлық ресурсы тартылды. Сондай-ақ Құтқару жұмыстарына Ішкі істер министрлігі, Ұлттық Ұлан, Қарулы күштер және Ұлттық қауіпсіздік комитетінің мамандары жұмылдырылды. Бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы су тасқыны, көмек пен дерек. Студиямызға келген қонақтарымызбен таныс болайық. Маңғыстау облыстық төтенше жағдайлар департаменті, төтенше жағдайларды жою басқармасы бастығының міндетін атқарушы азаматтық қорғау аға лейтенанты Пірімжан Дінмұхамед Ғалымжанұлы. Қош келдіңіз. Және де өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстары қызметінің бастығының орынбасары Есназар Қанат Дүйсенбайұлы. Және де Маңғыстау облыстық төтенше жағдайлар департаментінің төтенше жағдайлардың алдын алу бөлімінің бас маманы Қошатов Ғазиз Жолжігітұлы. Қош келдіңіздер. Ал енді жалпы осы жағдайды білесіздер. Өңірлерімізде көптеген ауыл аймақтарда, аудандарда су басып жатыр. Осыған байланысты енді Батыс Қазақстаннан, яғни Ақтөбе облысынан басталды. Әңгімемізді осыдан бастасақ, біздің төтеншеліктер, яғни қызметкерлеріміз қай облыстан, қай ауданнан басталды, қанша қызметкерлеріміз жіберілді. Содан бастайық әңгімемізді. Қайырлы күн, құрметті телекөрермендер. Ең бірінші 25 наурыз күні Ақтөбе облысында су тасқыны қаупінің тууына байланысты біздің төтенше департаментінің жедел тобынан 52 адам, оның ішінде 5 бірлік техника, 8 бірлік мотопомпа және бір ұшқышы аппараты Ақтөбе облысы Қобда ауданында авариялық құтқару және кезек күттірмейтін жұмыстарды жүргізу үшін аттанған болатын. Аттанғаннан бастап сол 25-ші күні шықты, 26-сы күні Қобда ауданына жетті. Жеткеннен бастап сол өңірде су сору жұмыстарын және адамдарды эвакуациялау кезек күттірмейтін жұмыстарды жүргізді. Яғни 25-ші күні сол жаққа біздің қызметкерлеріміз аттанды. Қазіргі таңда сол жерде жұмыс барысында қызмет етіп жатыр, иә? Қызмет етіп, содан бастап уже ол жерде қауіптің алдын алып, ол несі төмендеген сайын, төмендегеннен кейін ол министрдің нұсқауы өкіміне сәйкес Батыс Қазақстан облысына жіберілді. Одан бөлек бізде қателеспесем 27-ші наурыз күні министрдің ерекше өкіміне сәйкес бізден 46 жеке құрам, 5 бірлік техника, 2 жүзу құралы, 8 бірлік мотопомпа Батыс Қазақстан облысына жолданды. Дәл сол Батыс Қазақстан облысында ол жерде де авариялық және кезек күттірме жұмыстарды орындау үшін. Біздің Ақтөбе облысы жүрген жедел топтың 52 адамы барлығы жиналып, ол жерде жүрген миссияларын бітіргеннен кейін Батыс Қазақстан облысына жіберілді. Яғни қазір бізде Батыс Қазақстан облысында 98 адам қызмет етуде. Сол жерде департаменттің бастығының несіне сәйкес, нұсқауына сәйкес сол жерде. Одан бөл басқа бізде 4-ші сәуір күні департаменттің жедел тобынан 72 адам Құлсары қаласында су тасқынының жағдайын күрделеуіне байланысты сол жерге аттанды. Ол жер Құлсары қаласында біз жеке құрамнан басқа 5 бірлік жүзу құралы, 5 бірлік жүзу құралы, 100 метрден 3 бірлік құтқару арқаны, құтқару кеудешесі, құтқару шеңбері барлығы сол Құлсары қаласына жолданды. Қазіргі уақытта авариялық құтқару жұмыстарын жүргізуде Құлсары қаласында. Иә, енді табиғи апат деп жатамыз. Осы өңірлердің батыс аймағында төтенше жағдай енгізілгенімен осы орайда әріптестеріміздің барлығы сол жерде судың алдын алу қызметін атқарып жатыр. Жалпы енді 24-25 күні басталған бұл су тасқыны қазір 10 күннен астам уақыт өтті. Соңғы жаңалықтар қандай болып жатыр қазіргі таңда? Соңғы жаңалықтарға келетін болса, енді
ол қауіп беті азайды, дегенмен де әлі де қауіп төніп тұр десек те болады. Неге? Өйткені ар жақтан келе жатқан судың қарқыны қатты. Сол үшін қазіргі уақытта біздің департаменттің жеке құрамы инертті материалды қою арқылы бөгеттер жасап отыр. Бөгеттер жасағанның ең алдымен ол қаланы, ауданды су тасқынынан қорғап қалуға бірден бір кепіл. Рахмет. Құрметті телекөрермен, студиямызға келген қонақтарымызға қояр сұрақтарыңыз, сауалдарыңыз болса, төмендегі телефон номер арқылы қоңырау шалып, немесе WhatsApp желісі арқылы сұрақтарыңызды жолдасаңыздар болады. Жалпы 64 мың адам өз үйін тастауға мәжбүр болған. Яғни көрші өңірдегі біздің тұрғындарымыз су тасқынынан зардап шеккен жандар қоныс аударып жатыр. Маңғыстау облысына көшкендер бойынша ақпарат беріп кетсек, енді сол Құлсардан, Атыраудан Бенеуге, яғни біздің осы шетпе аудандарына келіп жатырған тұрғындар өте көп. Сол жайында ақпарат айтайықшы. Қазіргі уақытта Атырау облысы Құлсар қаласына су тасқын жағдайының күрделеуіне байланысты 4 сәуірден бастап біз Маңғыстау облысына бүгінгі күнге дейін 18393 тұрғын Құлсар қаласынан бері қарай эвакуацияланды. Оның ішінде 2923 тұрғын уақытша орналастыру пунктіне орналастырды. Яғни біздің облыс қазіргі уақытта 201 уақытша орналастыру пункті бар. Соның ішінде қазіргі уақытта адамдарды, тұрғындарды қабылдап отқан 18 уақытша орналастыру пункті жұмыс жасауда. Егер де Құлсар қаласынан келетін тұрғындардың легі өскен жағдайда 201 уақытша орналастыру пункті барлық адамдар қабылдауға дайын. Мен жаңа айтып отырмын, 2923 тұрғын уақытша орналастыру пункті орналастыр деп. Ал қалған тұрғындар өздерінің ағайын туысқандарының үйіне, құда жекжаттарының үйіне қоныстанды. Рахмет. Жалпы осы біздің қазіргі таңда біздің көрермендеріміздің сұрағы, қайырлы күн, сәлеметсіздер ме? Осы Ақтау Атырау бағытындағы тас жолы жабылды деген ақпарат бар. Бұл қаншалықты рас? Бұл сұраққа келетін болсақ, бұл жерде жол 4 сәуірден бастап жол жабылды. Яғни Құлсар-Дассор тас жолы су шайып кетті. Құлсар-Дассор. Ал бұл жерде жолдың атауына келетін болсақ, бұл жер республикалық маңыздағы тас жол болғандықтан ол Дассор, Құлсары, Бейнеу, Жетібай, сосын Ақтау. Бұл жерде жол жабылған кезде атауы сөйтіп беріледі. Бұл берілгеннен кейін көрермендерге ең басты сұрайтынымыз, ол жерде жазылған кезде белгілі бір учаскесінің өзінің атауы бар. Қай жерде қай учаске жабылғандығы бойынша. Соған аса көңіл аударуларыңызды сұраймыз. Ал былай Ақтау қаласынан Бейнеу Боранқұл ауданына дейін ешқандай шектеу жоқ, жол барлығы ашық. Ешқандай қауіп жоқ. Яғни біздің көрермендердің сұрағы осы көрсетіліп жатырған көмектер, барылып жатырған барша материалдық тұрғыда көмектер ол жаққа міндетті түрде жетеді ғой. Дәл солай жетіп отыр. Рахмет. Жалпы осы қазіргі таңда қызметкерлер болжам бойынша қанша уақытқа кетті ол жаққа? Яғни 10 күнге есептейтін болсақ, ол кісілерді ауыстыратын тағы да біздің қызметкерлеріміз дайын ғой. Рұқсат болса, ол сұраққа жауап бергенсем. Так, бізде енді қазіргі таңда барлық жеке құрам тиісті өзінің учаскелерін жұмыс жасауда. Негізі біз 4 кезекшілікпен өрт сөндіру қызметтері өздерінің қызметін атқарушы еді. Осы жағдайға байланысты кейбір өңірлерде 2 кезекшілікке ауыстырдық, кейбір өңірлерде 3 кезекшілікке ауыстырғанбыз, күшейтілген қызмет түріне өткіздік. Егер де қызметкерлеріміз ауыстыру қажет болатын болса, біздің жеке құрам барлығы дайын тұр. Техникаларымыз олар өздері әкеліп, обратно шығып кетуге мүмкіндік бар. Техникалар мен жеке құрам дайын тұр. Жалпы осы бізде, осы өңірімізде су тасқыны бойынша жағдай тұрақты ма жалпы? Қаншалықты дайынбыз? Енді Маңғыстау облысы айтатын болсақ, енді өздеріңізге белгілі, бізде біздің облыста өзендер мен көлдер жоқ қауіп төндіретін. Сонымен қатар климаттық жағдайға да байланысты енді бізде қатты жауын шашында көп бола бермейді. Соған байланысты енді бізде тұрақты жағдай, бірақ бұған қарамастан біздер төтенше жағдайлар департаменті жергілікті атқарушы органдармен бірлесе алдын алу іс-шараларын жүргізудеміз. Айта кететін болсақ, мына су тасқынына қарсы инертті материалдар біздің
толык облыс көлемінде дайын. Оның ішінде айтатын болсам, 1900 тоннадан астам инертті материалдар, сонымен қатар 1500 қап, құм салынған қаптар дайын. Сонымен қатар ниетті тамақтануға ниетті шарттарымыз 50 шарт кәсіпкерлермен жергілікті атқарушы органдармен бірге жасақталды. Сонымен қатар бұл мәселе су тасқыны мәселесі біздің барлық деңгейде облыстық, қалалық және аудандық деңгейлерде төтенше жағдайлардың алдын алу және жою комиссиясында бұл мәселе көтеріліп тиісті тапсырмалар берілді. Бұл алдын алу бойынша бұл жерде енді айта кететін болсақ, облыс бойынша барлығы біздерде облыс көлемінде 1626 су өткізгіш құрылғысы бар. Бұл автокөлік жолдарда, сонымен қатар елді мекендерде арық жүйесі дейміз ғой, 47 шақырымды құрайтын 96 арық орналасқан. Олардың барлығы қазіргі міне су тасқын кезеңіне дайын. Коммуналдық мекемелермен бұлардың барлығы тазаланып, жарамды күйге келтіріліп тұр қазіргі таңда. Сонымен қатар енді апат айтып келмейді, қандай да бір апат болған жағдайда біздерде жергілікті атқарушы органдармен шұғыл төтенше жағдай шұғыл резерв дайын. Біздерде 3 миллиардтан астам қаражат бөлінген бұл тұрғыда. Сонымен қатар айта кететін болсақ, енді тұрақты деп жатырмыз ғой. Дегенмен де біздің облыста жердің асты, жер асты сулары шығатын жерлеріміз бар. Мысалы, олар Мұнайлы ауданы, Атамекен ауылдары және Жаңаөзен қалаларында, сонымен қатар Бейнеу ауылында да осындай жер асты сулары шығатын орындар бар. Енді ол қатты қауіп төндірмегенмен кейбір үйлерге жаңағындай үйдің ішіне шығып жатады. Енді бұлардың алдын алу бойынша біздер қазіргі таңда зерттеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұған жаңа табиғи ресурстар басқармасымен бірге жер асты сулар қай жерден шығып жатты, соның барлығын анықтап, олардың көздерін басқа арнаға бұру бойынша, жер асты суларын жою бойынша жұмыстар жүргізілуде. Сонымен қатар мына Атамекен елді мекенінде біздер қазіргі таңда кәріз жүйесін құрылысын салу бойынша қазіргі таңда шарт жасақталды. 22 миллиард миллионнан астам қаражат бөлінді оған смета жасақтау үшін. Бұл кәріз жүйесі дренаж жүйесімен бірге жұмыстар атқаратын болады. Бұл жаңағы айтқан жер асты суларының көздерін жоюға арналған. Сонымен қатар мына біздің Ақтау қаласында да нөсер жауын жауған кезде су жиналатын орындар белгіленген. Нақты біздерде енді жаңағындай төмен орналасқан жерлерде жиналады. 9 учаске бар қазіргі таңда бұл жерлерде. Бұл 9 учаскенің қазіргі таңда 6 учаскесіне кәрізге жалғастырып су ағып өтетіндей, кедергісіз ағып өтетіндей жағдай жасалды. Қалған 3 учаске биыл 2024 жылы жылдың соңына дейін толық кәріз жүйесіне қосылатын болады. Я енді облыс аймағында, жалпы облыс аумағына жақын ауылдарды айтып жатырмыз. Бірақ та Жаңаөзен қаласы, Жетібай ауылы, Шетпе бар, бір бөлігінде Ақшұқыр, Сайын Шапағатов, Форт Шевченко қалалары бар. Ол жақтағы ахуалдар қалай? Біздің дайындықтарымыз? Жаңа айтқанымдай, жалпы жағдай тұрақты. Енді бұл Ақшұқырда бар, қандай барлығында су тасқынына ондай қатты қауіп жоқ. Сонымен қатар Жаңаөзен қаласы деп жатырмыз. Жаңаөзен қаласында да жаңа жер асты сулары мәселесі бар. Бұларда да дәл жаңағындай жағдай, зерттеу жұмыстарын жүргізілудеміз. Сонымен қатар 2017-2020 жылдары жол картасы, арнайы жасақтан жол картасы болды бізде. Сол жол картаның аясында дренаждық құрылыс жүйесі салынған болатын. Бұл республикалық бюджеттен қаражат бөлініп, толықтай қазіргі таңда салынып бітті. Рахмет. Тағы да біздің көрерменіміздің сұрағы, армысыздар, құрметті телеарна көрермендері және де қонақтары, Жаңаөзен қаласына су тасқыны келеді деген қауіп бар. Бұл қаншалықты рас немесе өтірік деп жатыр? Енді бұл жағдайды әлеуметтік желіден де көріп жатырмыз. Енді бұл тұрғындарға айтатынымыз, нақты мемлекеттік мекемелердің берген ақпаратына сүйенсек дейміз, бұл әлеуметтік желіге жарияланған ақпарат фейктік ақпарат болып саналады. Енді бұл
Bunun айткан себеби жаңа Атырау қаласынан Кулсары елді мекені бізге Маңғыстау облысына келет деген мақала қойынды. Біздердің енді жаңа географиялық орналасуымызға қарай бұл елді мекендерден алсақ, сонымен қатар таулы елді мекен болсаң, биікте орналасқан, сол себепті ондай қатты қауіп жоқ бізде. Сондықтан Жаңаөзен қаласына да келу ондай қауіп жоқ қой яғни. Я құрметті телекөрермен, біздің студиямызға келген төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері қояр сұрақтарыңыз болса, телефон номері арқылы қоңырау шалып немесе WhatsApp желісі арқылы жолдасаңыздар болады. Енді төтенше жағдай деп жатамыз. Жалпы енді көрермендеріміз көріп отыр, төтенше жағдай қандай уақытта жарияланады? Жалпы төтенше жағдай қызметтерінде қандай нұсқаулықтар бар бізде? Төтенше жағдай жарияланатын ол өзінің бір Төтенше жағдай министрлігімен бекітілген өзінің арнайы критерийі бар. Сол критерийге сәйкес төтенше жағдай жарияланатын болады. Бізде төтенше жағдайдың түрлері үшке бөлінеді. Төтенше жағдай жариялаудың объектілік, жергілікті және республикалық ауқымды түрде жарияланады. Біздерде енді жергілікті ауқымда өзіміздің әкімдер жариялайтын болады. Ол жаңа айтып өткендей критерийлерге сәйкес бұл бұйрықтың. Рахмет. Жалпы осы әлеуметтік желі деп жатырмыз, Instagram, TikTok, интернет желілерін YouTube-тан көріп жатамыз. Осы болып жатырған жағдайдың барлығы сол жерге жүктеліп жатыр. Жаңа өзіңіз айтқандай, бұл жерде рас ақпаратта бар, жалған ақпаратта бар. Яғни фейк аккаунттар неше түрлі ақпараттарды жүктеп жатыр. Бірақ осы шындыққа жанасатын, осы Құлсарыда, Атырауда болып жатырған жағдайлардың арасында суға кетіп қалып жатырған жандар бар. Яғни құтқарушылардың жасап жатырған қызметтер жөнінде айта кетейікші. Қазіргі уақытта сол суға кетуі мәселесі бойынша ақпарат тарады. Ақпаратқа сүйенетін болса, ол жерде Құлсары қаласында енді су тасқыны үйге кіріп кеткеннен кейін ол жерде төтенше жағдайлар департамент қызметкерлері бар. Дінмұхамед Мырза, енді сөзіңіз аузыңызда, біздің көрермендер қоңырау шалып жатыр. Қайырлы күн. Тікелей эфирдесіз. Теледидардан сәл алшақтап жауап берсеңіз, дауысыңыз естіліп тұр. Ассалаумағалейкум, байланыстасыз. Айта беріңіз сұрағыңызды. Келгенмін 89 жылы. Өзбекстаннан. Елде мына біздің микроөз ұлпен бітеген. Соған сол елде дизель цехын нағыз бітірген бұрбы деген деген жігіт бар. Әрі соны бітіргенде. Мына мұнайды соның бәрін жібере жатқан да. Негізі мынау ар жақтікі енді бізге алла тағала бізге келмейді ол. Мына бекет адам бар ата бабамыз. Негізі ана сондай ана кеше айтып отыр ғой, бизнесте бізге арам жоқ деп. Бұл ағамыздың арам жоқ та қазір действительно кеше айтқан процессіміз басқалар инженер дейді ғой, инженер деген жұмыс істеу керек қой, одан не көшеру керек. Қайырлы күн, сәлеметсіз бе? Барлық жағдай жақсы. Қаттырақ сөйлесеңіз апа, дауысыңыз жай естіліп жатыр. Алло. Айта беріңіз. Мына жа интернеттен су басқан жерлердің бәрін көріп жатырмыз ғой. Сонда мына жайық өзені бар ғой, жайық деген. Жайық өзені. Жайық өзені деген таксиге қарай ағып жатыр. Енді такси біздің ақтау емес па? Енді такси қалай сатылмаймыз сонда? Мына жайық өзені деген нәрсе бәрі жақсы дайын деп тұр ғой. Сұрағыңызды түсіндік. Біздің көрерменіміздің сұрағы, жайық өзені Каспиге құйып жатыр деген ақпарат бар дейді.
сол жөнде айта кетсек. Яғни, бұл апамыз айтып жатыр, енді бізде барлығы бізде барлығы дайын, бізде барлығы дұрыс істеп жатсыздар, бірақ жайық өзені Каспиге құйып жатыр деген ақпарат естіп жатырмыз дей. Осы жөнінде айта кетсек. Каспи құйып жатқаны рас, енді бұл жерде енді жалпы біздің мына Қазгидрометтің жалпы ақпаратына сәйкес, осы бізде соңғы 15 жылда біз енді көріп жатсыздар, ол Каспи теңізі тартылуда. Біршама тартылып қалды қазіргі таңда. Енді бұл су құйылған кезде, енді нақты қазір ақпарат айта алмаймын, осында жағдай болуы мүмкін деп, оның нақты маманы болмандықтан, енді жаңа айтқанымдай соңғы жылдар қазір тартылып жатыр, сондықтан ол толу, бұл жер толып, арнасынан асып кету деген сұрақ қой бұл енді. Енді ондай қазіргі таңда болжам жоқ біздерде. Яғни ешқандай қауіпте толып, арнасынан асып, арғай су тасқынан алуы мүмкін. Келуі мүмкін дейтін. Я, біздің көрерменіміздің сұрағына жауап бердік деген ойдамыз. Я, Дінмұхамед Мырза, жаңағы сұраққа қайта оралсақ, сөзіңізді бөлген болатынбыз. Сол жақта енді кеше әлеуметтік желіден көрдік, тағы да айтып кетейік. Жоғалып кетіп жатырған, іздеу салып жатырған жандар бар. Я, жоғалып кеткен азаматты өзінің дүние мүлкін өздері құтқарамыз деп аттанған. Олар аттанған кезде қалай аттанған? Су шайып өткен, ол судың биіктігі 2 метрге дейін көтерілген. Енді өзі ол 2 ауылдың тұрғыны, 2 азамат, трактор, Беларус деген трактормен, 2 уаттанған. 2 үйіне баратқан жолдан, енді ол жерде судың астында қалғаннан кейін, ол жер қазір не уатқанын ешкім білмейді. Сөйтіп ол трактормен барғанда аударылып кеткен. Ол жерде біздің министрлік департаменттің қызметкерлері ешкім оған бару жөнінде рұқсат ешкім бермеген. Сол себепті тұрғындардан сұрайтынымыз, біздің сол жерде қызметкерлеріміз жүр, өздерінің жүзу құралдарымен жүр, өздері суды кешіп жүр, өзі сол кісілерге жүгінсе, барып заттарын эвакуациялап, барлығын құтқарады. Иә, енді күшіміз бірлікте деп жатырмыз. Осы қаншама ауыл аймақтардан осы тұрғындар бауырларымыз көмек қолын созып сол жаққа аттанып жатыр. Бірақ та осы қауіпсіздік шараларында бір айта кетейікші осы ретте. Жаңа айтқандай, өз еркімен ешкімнің рұқсатынсыз сол жаққа барып осындай жағдайларды көріп жатырмыз, бірақ та эфирде осы қауіпсіздік шаралары сол жерде қандай кімдерге жүгіну керек деген секілді. Қауіпсіздік шараларына келетін болса, ең біріншіден тұрғындардан қазір уақыт осы Құлсары қаласынан бізге келіп отыр, ол тұрғындар эвакуацияланып отыр. Енді сол жерде жүрген тұрғындардан сұрайтындарымыз, ең алдымен біздің арнайы қызмет органдарының қызметкерлері бар. Солардан нұсқаумен, солардың сүйемелдеуімен барса екен дейміз. Неге? Себебі тауық сойса да қасап сойсын деген қазақта сөзі бар ғой. Сол секілді ол құтқарушылардың өздерінің арнайы кеудешелері бар, құтқару жилеттері бар, құтқару арқандары бар, жүзу құралдары бар. Сол арқылы олар кез келген затты эвакуациялап барлығын жасап береді. Рахмет. Жалпы осы Маңғыстауға қоныстанып жатырған құлсарлықтарға біздің тараптан бір көрсетіліп жатырған көмектер бар ма? Енді сол ол кісілер осы жаққа келгеннен бастап көлікпен келіп жатырған жандар бар, яғни пойызбен келіп жатырған кісілер бар. Оның барлығы қалай күтіп алынып жатыр, қайда орналасып жатыр? Олар ең алдымен бірінші біздің облысы дегеннің бағдарламасының басында айтып кеттім. Біздің облыста 201 уақытша орналастыру пункті бар. Ол кез келген төтенше жағдай кезінде тұрғындарды қабылдауға дайын. Қазіргі уақытта сол Құлсары қаласына келген тұрғындарды қабылдау мақсатында 38 уақытша орналастыру пункті қазір жұмыс істеп отыр. Ол жерде, ол жердің барлығы білім басқармасының, яғни білім ордаларына құрылған. Олар сол білім басқармасы жатын орындарымен қамтамасыз етті. Сонымен қатар біздің ерікті жастарымыз бар, сосын облысымыздың ерікті белсенділері бар. Сол барлығы тамақпен барлығын қамтамасыз етуде. Яғни осы жаққа Маңғыстауға келген барша атыраулық құлсарлық тұрғындарға ешқандай қазіргі таңда қауіп жоқ қой. Бұл кісілердің орналасуы, тамақтану барлығы уақытылы жүріп жатыр бізде. Дәл солай, уақытылы барлығы жүріп отыр. Я, рахмет. Жалпы әңгіме барысында да айтып жатырмыз, төтенше жағдай кезіндегі қауіпсіздік туралы айтамыз. Одан кейін жалпы төтенше жағдайлар алғашқы көмек көрсету негіздері. Осы ретте енді жалпы үш салаға бөлінеді деп айттық. Жалпы төтенше жағдайлар қызметі осы ретте алғашқы көмек.
өзіңіз айта кетсеңіз, Қанат Мырза. Емін алғаш кемек болғанда адамның басына түскен жағдайы ойлансы тасылады. Мысалы, суға батқан жағдайда әркім өзінің көмек көрсетіні бар. От болған кезде, болмаса газолы бөлінген кезде әркім өзінің бөлек жасалатын шарасы бар. Енді әріптестерім айтқандай, жаңағыдай құтқаруға немесе өздерінің мүліктерін шығаруға өз бетін аттанбау керек. Жаңағы арнайы мамандарға жолығып, болмаса сол жерде жедел штабтың телефон нөмірлері бар, соларға звондап ескертіп, көмек сұрау керек. Сол арнайы мамандармен барып, алатын заттарын, шығаратын заттарын көшіріп, солардың көмегіне жүгінген дұрыс. Көп рахмет. Тағы да бізде бір көрерменіміздің сұрағы, құтқару қызметінде қызмет етіп жатырған аға бауырларымызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Сол Құлсарыда 4-5 күн деп сол жақта су, яғни сумен күресіп жатыр дейді. Мінекей біздің көрермендеріміздің сіздерге деген тілегі. Жалпы енді әңгіме барысында айтылып жатыр. Осы біздің облыста да барлығы бұндай апаттарға дайынбыз. Яғни кез келген жағдайда да ауыл аймақтар болсын, судың ағыны болсын, жаңа жаңбырдың жауғаны болса да кез келген жерден оның барлығы жұмыс атқарылуға дайын тұр. Жалпы осы қазіргі таңда біздің төтенше жағдайлар қызметінде жалпы штаб өңірінде штабта жұмыс қалай атқарылып жатыр? Соны айта кетейік. Бүгінгі күнде су тасқыны жағдайының күрделілігіне байланысты біздің Маңғыстау облысы төтенше жағдайлар департаментінде жедел штаб құрылып өз жұмысын жүргізуде. Біздің жедел штабтың жұмысы ол республикалық деңгейде, яғни республикамен байланыста отырып, жағдайды, ахуалды бақылауда ұстау. Яғни біздің облысқа мысалы келіп атқан облыс Құлсары қаласынан келіп атқан адамдарды біз егер де жедел штаб болмаса, бізге басқа облыстан келіп атқан тұрғындар бойынша біз ешқандай ақпарат болмайды. Сол ақпаратты бақылауда ұстау мақсатында бізде штаб құрылды. Штабтың бізде 24-7 жұмыс істейді. Бізге штабқа хабарлассаңыздар болады. Ол телефон нөмірі 7892. Бұл Маңғыстау облысының коды 701-709. Біздің штаб қызметкерлері өздеріңізге көмек көрсетеді. Яғни барлық ақпаратты сол жерден біле алады, тұрғындар. Жалпы облыс аумағында өрт сөндіру деп жатырмыз. Өрт сөндіру бөлімдерін материалдық жабдықтау бойынша қандай шаралар қабылдануда? Сұрағыңызға рахмет. Төтенше жағдайлар департаментінің негізгі күштерінің бірі ол өрт сөндіру қызметі. Бізде облыс бойынша 13 өрт сөндіру бөлімі бар. Оларда әртүрлі мақсаттағы техникалармен жабдықталған. Айта кететін болсақ, бізде 140 дана техника бар. Нормаларға сәйкес 92.4%-ға жабдықталып тұр. Оның осы дәрежеге көтерілу себебі 2023 жылы біз республикалық және мемлекеттік бюджет арқылы облысымызға 33 техника алған болатынбыз. 33 местный бюджеттен, жергілікті бюджеттен, сонымен қатар 3 техника республикалық бюджеттен бізге берілді. Жергілікті бюджеттен алынған техникалардың басым бөлігі лизинг қызметі арқылы облыс әкіміздің Нұрлан Асқар Ноғаевтың қолдауымен 30 техника бізге алып берілді. Оны өздеріңіз білесіздер, ақпарат жарияланды. Сол техникалардың көбісі қазір Батыс Қазақстан облысында, Атырау қаласында, Құлсары қаласында өздерінің жұмыстарын атқаруда. Одан бөлек бізде жол картасы болды 2021-2023 жылдарға арналған. Именно азамат қоры органдарының материал техникалық жабдықтау бойынша сол карта арқылы, жол картасы арқылы 2023 жылы 3 техника бізге қосымша алып берілді. Және республикалық көлемде бүкіл республика алынған техникалардың 3 техникасы тоже біздің облысымызға берілген болатын. Барлығы қазір тиісті құжаттар рәсімделіп, жауынгерлік есепке қойылды. Қазіргі таңда жабдықтау көрсеткіші техника бойынша 92.4% құрауда. Рахмет. Я құрметті телекөрермен, біз тікелей эфирдеміз. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері біздің эфиріміздің төрінде. Қояр сұрақтарыңыз, сауалдарыңыз болса, тағы да айта кетейік. Төмендегі телефон номері арқылы қоңырау шалып, немесе WhatsApp желісі арқылы сұрақтарыңызды жолдасаңыздар болады. Енді біздің маңғыстаулық қызметкерлеріміз, осы өңірден аттанған қызметкерлер қазіргі таңда байланыста отырмыз ғой. Дәл бүгінгі уақытта қай жерде қызмет атқарып жатыр? Сұрағыңызға рахмет. Бүгінгі күні
bizim kızmetkerler 98 jige kuram Batıs Kazakstan oblusunda avariyalık kutkaru jumıstarın jürgüzüde. Sonmen kata 72 jige kuram bul Kulsar kalasında avariyalık kutkaru jumıstarın jürgüzüde. Bizde kazırık tağda osu özümüzde dayın turgan tağda bölek kuramdar bar ma kazırık tağda? Bugünkü tağda budan baska rezervde 45 jige kuram bul turaqtı azirlikte kez kelgen jağdayda şıkıp ketuge azir. Budan baska bizde azir uaqtta endi Batıs Kazakstan Атырау облыстарында 170 жиге құрам қызмет етуде. Рахмет. Жалпы осы жаңа айтқандай күшіміз бірлікте деп осы жағдайға байланысты ұран салып жатырмыз. Осы Маңғыстауға келіп жатырған барша құлсарлық, атыраулық тұрғындар оларға көмектесіп жатырған ерікті жастарды айтпай кетуге болмайды. Бірақ та осы төтенше жағдайлар жөніндегі тұрғындарға қандай кеңес береміз? Жаңа айттық енді кез келген түрі бар. Қазіргі таңда енді көз көріп жатырған, әлеуметтік желіден көріп жатырғанымыз осы су тасқыны. Қазіргі таңда енді көріп отырған ата-аналар бар, жас жеткіншектер бар. Соларға қатысты. Тұрғындарға айтар кеңесіміз болса, тұрғындарға ең айтатынымыз біріншіден үрейленбеу. Бізге көбісі TikTok-тан, YouTube-тан, қаралатын Instagram-нан барады, үрейге салынып кетеді. Ең басы үрейленбей, сабыр сақтау қажет. Сосын ең бірінші қажетті керек заттар, яғни жеке куәліктері, өзінің жеке басын анықтайтын керек жарақтарын, тамақтарын алып, қауіпсіз жерге эвакуациялану керек. Сосын қауіп өзінің белгіленген аймақтарында, өзінің басқарма бөлімдері бар, төтенше жағдай аудан аймақтарда солардың нұсқаулығын күту керек. Яғни кез келген уақытта дайын болған жөн, иә. Жалпы енді осы төтенше жағдайлар департаментінде қаншама қызметкерлер осы салада жұмыс атқарып жатыр. Бірақ осы қазіргі таңда жұмыс жасап жатырған, сол құлсарда көмектесіп жатырған жігіттерімізге Алла күш қуат берсін дейміз. Жалпы тағы да біздің көрерменіміздің сұрағы, біздің ассалаумағалейкум құрметті біздің қонақтарымыз, сіздерге үлкен рахмет. Жалпы осы жаңа да айтып кеттік, осы біздің барған сол жақта көмектесіп отырған жігіттерге ауысатын құрам бар ма дейді. Осы арнамызға енді қосылған көрермен болуы мүмкін. Пірімжан әріптесім мен айтып өткен 45 жеке құрам дайындыққа келтірді деп. Жалпы бізде өрт сөндіру қызметіне келетін болсақ, бізде облыс аумағында 752 жеке құрам штат бойынша қарастырылған. Оның 712-сі қазір қызметте. Қызметте соның 170-і қазір енді басқа өңірлерге көмек көрсетіп отса, қалған жеке құрам облыс аумағында қажет болатын болса, біз оны ауыстыруға дайынбыз. Жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп, соны жеткізіп, қызметкерлер алуға дайынбыз. Я енді қазір 2023 жылды қорытындылады, ол кезде біршама жұмыстар атқарылды. Қазіргі таңда енді жылдың ортасына да келіп қалдық. Қандай жұмыстар жасалды бізде? Именно қай тақырып бойынша? Я осы енді өзіміздің саламызға қатысты. Енді қазіргі таңда төтенше жағдайлар десе, кез келген халық барлық жүктеуді осы салаға артық қояды. Өзімізге қатысты, өзіміздің атқарған қызметіміз туралы. Жаңа айтып өттім, бағдарламаның басында ақпан айынан бері біздерде осы төтеншелердің алдын алу бойынша толықтай жұмыстар атқарылып, жаңа айтып өткенімдей, дренаж құрылыстарын тазалығы, арықтардың тазалануы, бұл ең басты мәселе су өткізудің кедергісіз өтуі, тазалануы. Сол жұмыстар атқарылып, сонымен қатар кәріз жүйелері салыну, сонымен қатар біздің облыста жасанды гидротехникалық құрылысымыз бар. Бізде бұл Маңғыстау ауданында Жармыш елді мекенінде. Бұның да қазіргі таңда жергілікті атқарушы органдармен бірлесе қаражаты бөлініп, бұл құрылысты толықтай жөндеу жұмыстарын жүргізу жоспарда бар. Ол жұмыс биыл басталады деген үміттеміз. Иә, тазалаудың жұмыстары бізде енді неше арасына қанша уақыт салып жасалып тұрады? Бұл қазіргі таңда міне әрбір жаңағыдай кезең дейміз ғой, су тасқыны кезеңі, суға түсу деп кезеңдері бөлеміз. Бұл қазіргі таңда су басу кезеңі алдында жасалады, толықтай одан бөлек күнделікті бұл коммуналдық қызметтер бар, бұған арнайы қызмет ететін, олар күнделікті тазалық күйі ұстап тұрады. Рахмет. Құрметті көрермен, қош келдіңіздер.
Жалпы осы сіздердің салаларыңызға жұмысқа кіру. Баламды сол жаққа жұмысқа берсем деймін дейді. Ал біздің көрерменнің сұрағы. Түсінікті, ол сұраққа мен жауап берсем. Өрт сөндіру қызметі бойынша мен айтып өттім. Бізде облыс бойынша 752 штат қарастырылған. Қазіргі таңда жұмыс жасап отырған 712, 40-қа жуық бізде вакантты лауазымдар бар. Енді оның құқық қорғау органына кіретін болғандықтан өзінің талаптары бар. Жандай, егер талапқа сәйкес болып, физикалық тұрғыда сыныптарын, өздерінің қабілеттерін көрсете алса, жұмысқа кіре алады. Жұмысқа кіру үшін Ақтау қаласы 23 шағын аудандағы өрт сөндіру бөлімінің ғимаратының қапталына кіреді. Сол жерде өзінің қабылдайтын күндері бар. Сол қабылдайтын күндері келіп, тиісті құжаттарын тапсырса, жұмысқа кіру әрі қарай жалғасатын болады. Егер жаңа медициналық тексерістен өткізетін болса, физикалық қабілеттен тұрғыда өзі біздің қызметке сай болатын болса, онда ешқандай кедергісі жұмысқа кіреді. Көп рахмет, біздің көрерменнің сұрағына жауап бердік деген ойдамыз. Боранқұл ауылына блок бекет қойылды. Бұл енді көліктер өте алмайды ма деген сұрақ қой. Енді мана эфирдің басында да айттық, жекелеп бұл республикалық тас жол болғаннан кейін деп. Енді біздің көрерменге тағы да бір түсіндіріп айта кетсек, яғни ешқандай қауіп жоқ деген. Бүгінгі таңда бізде Бейне ауданы Боранқұл ауылында полиция департаменті тарапынан блок бекет қойылды. Ол блок бекеттің негізгі мақсаты Құлсары қаласында су тасқыны жағдайының күрделеуіне байланысты, Құлсары қаласынан бері қарай көшіп отқанына байланысты, эвакуацияланғанына байланысты біздер мына жақтан баратын ауыр жүк көліктері бар, яғни фуралар, солар ар жаққа барып кептеліс тудырмау мақсатында біз блок бекет қойдық полиция департаментімен бірлесіп. Ол жерде бізде барып жатқан гуманитарлық көмектер бар, азық түлік бар, олар ешқандай кедергісіз жіберілуде. Ал ауыр жүк көліктері блок бекеттен жіберілмейді. Яғни ол жаққа жіберілгенмен әрі қарай Құлсары Дасұр тасжолы жабық болуына байланысты ол өте алмайды. Сол себепті Бейне ауданында, сонымен қатар Боранқұл ауылында олар орналастырылды. Кемпингтерде, чайханаларда. Иә, енді бүгінгі тақырыпты су тасқыны көмекпен дерек деп айтып жатырмыз. Қаншама жандар көмек қолын созып жатыр. Енді жалпы әлеуметтік желі дедік. Әлеуметтік желі арқылы көптеген жандар сол болып отырған ахуалды, жағдайды көріп жатыр. Біз әлеуметтік желіде қалай жұмыс жасап жатырмыз? Осы жасалған жұмыстың барлығын сол жаққа жүктеп, осы біздің қызметкерлердің еңбегі көрсетіліп жатыр ма? Ол әлеуметтік желілерге келетін болса, атқарылып отырған жұмыстардың барлығы, яғни біздікі 25-ші наурыздан бастап Ақтөбе облысына аттанды. Содан бастап біздің әлеуметтік желілерде атқарылып жатқан жұмыстардың барлығы бар. Біздің әлеуметтік желілерге келетін болса, біз Маңғыстау облысы төтенше жағдайлар департаменті Инстаграм желісінде бар, Фейсбук желісінде бар, сонымен қатар Телеграм желісінде бар. Сол жерде шығатын нақты толық ақпараттарды қарап бөліссеңіздер болады. Яғни барлық осы жасалып жатырған жұмыстың барлығы сол жақтағы біздің қызметкерлеріміз барлығы сол әлеуметтік желіде қазіргі таңда көрсетіліп тұр. Иә, көп рахмет. Жалпы әңгіме барысында айтып жатырмыз, осы қоныс аударып жатырған жандар сол жақтан Құлсарыдан осы Маңғыстауға көптеген ауыл аймақтарға келіп жатыр. Алдағы уақытта осы бізде енді азайып жатырған жоқ қой, шынына келгенде бүгінге дейін келіп жатыр. Оларды орналастыру, енді өз ойымызды айта кетейік, біздің Маңғыстауға келген уақыттан ол кісілерге көрсетіліп жатырған көмек. Оны жергілікті атқарушы органдар өздерінің құзыреттеріне сәйкес тиісті органдармен бірлесіп жұмыс жасауда, тиісті жаңа бекітіліп тұрған эвакопункттарға орналастыруда, алдын ала алынған азық түліктермен, сонымен қатар кәсіпкерлері бар, демеушілердің, сосын жаңағы көмек көрсетіп жатқан халықтың берген азық түліктерін бәрін бөліп сол жерде тамақтандыруда. Сосын келген мүмкіндігі бойынша су өрт сөндіру қызметінің қызметкерлері арасында бізде барып нұсқаулықтар жүргізеді өрт қауіпсіздігін сақтау бойынша. Сонымен қатар бізде облысымызда төтенше жағдайлар департаментінің екі психолог маманымыз сол Ақтау қаласының Мұнайлы ауданындағы эвакопункттерге барып психолог көмек көрсетуге жұмылдырылды. Көп рахмет. Жалпы жер асты магистралды мұнай газ құбырларына қауіпі жоқ па деп біздің көрермендер сұрақ қойып жатыр. Енді бұл сұраққа
қазіргі таңда енді ондай жаңа айтып өткенімде су тасу қаупі жоқ болғандықтан енді бұл магистраль құбырларға да енді қауіп жоқ деп айта аламыз енді. Яғни ешқандай қауіптің төну қаупі жоқ, бірақ та енді шырылдап отырған бір қазақ қой, көрермендеріміз көріп отырғаннан кейін өздері білетін ақпаратқа қатысты осы сұрақтарын қойып жатыр. Бірақ біздің көрермендердің сұрағына жауап бердік деген ойдамыз. Жалпы алдағы жоспарлар, біздегі дайындық. Айта кетейікші, осы ретте Дінмұхамед Мұрза. Бізде осы ретте енді осы басқа өңірлерде жүргізіліп жатқан авариялық құтқару жұмыстарын өзіміздің тәжірибемізге алып, осы бойынша өзіміз жұмыстар жүргіземіз. Яғни бізде Батыс Қазақстан облысы бар, Атырау облысы бар, Ақтөбе облысы бар. Бізде үш облысқа жеке құрам жіберілді. Жіберілгендер бойынша енді жігіттерге күш қуат берсін. Енді солардың ана жақта атқарған жұмыстарын өзіміз осы қызмет бармаған қызметкерлер бар, осында жүрген қызметкерлер бар. Солардың барлығына түсіндіріп атқарған жұмыстарды өзіміздің тәжірибемізге қосатын боламыз. Толықтыра келсем, сұрақ бойынша рұқсат болса. Енді біз уақыт тоқтап тұрған жоқ енді. Енді қазір су тасқыны болса, алдағы уақытта әлі өрт қауіпті кезең келе жатыр бізде облыс аумағында. Енді биыл енді жауын шашын жақсы болды жылға қарағанда бас бұрынғыдан. Енді шөптегі шөп жерінде ауа жанады бізге облыста. Соған дайындық мәселесін біз енді барлық күштермен де жұмылдырғанмен де осы қалған күштермен де тоже осы дайындық мәселесіне кірісудеміз. Өзіміз өрт сөндірушілер бар, ерікті өрт сөндірушілер бар. Сосын әкімдіктерде құрылған өрт сөндіру бекеттері бар, солармен бірге осы мәселені пысықтаудамыз. Иә, енді кешегі жағдайға байланысты елбасымыз Қасым Жомарт Тоқаев та өзінің үндеуін жолдады. Ол ретте барлық қызметкерлер, осы салаға қатысты барлық қызметкерлер жұмылдырылып, сол жақта қызмет атқарып жатырғаны айтылды. Жалпы енді осы біздің Атырау, Құлсарыдан бөлек, жаңа айтқандай, 10 қаламызда осындай су тасу қаупі болды. Басқа аймақтармен байланыс бар ма бізде? Ахуал қалай болып жатыр? Басқа аймақтармен де тұрақты байланыстамыз. Ол жерде де жағдай бақылауда. Егер де біздің облыс тарапынан көмек сұратқан жағдайда біздің жігіттер аттануға дайын. Яғни кез келген өңірге енді Ақмолада, Абайда, Павлодар, Қостанай қалаларында осындай су тасқыны зардап шегіп отырған жандар бар. Иә, енді тек қана Маңғыстау облысынан күштермен қолдар жұмылдырған жоқ, жандай Қызылорда облысынан тоже күштермен, Жетісу облысы алдында біз дайынбыз, күштер жібереміз. Басқа да өңірлердегі именно су тасу қаупі төнбей тұрған өңірлерден де күштер мен құралдар бізге жақын-жақын облыстарына жөнелтілді. Енді бізге енді білесіздер, Атырау жақын, Орал жақын, Ақтөбе облысы жақын болғандықтан Маңғыстаудың күштерін ең білісі сонда жұмылдырды. Көп рахмет. Тағы да көрерменнің сұрағы, қайырлы күн, құрметті қонақтар, біздің өңірден кеткен қызметкерлеріміз қанша уақытқа дейін ол жақта болады? Біз енді министрлікке тікелей бағынатын боламыз, республикалық штаб бізде басқарып отырған, республикалық штабтың өкіміне сәйкес барлық жұмыстар ұйымдастырылатын болады. Яғни қазіргі таңда енді Ресей өңірінен көптеген су ағызылып жатыр ғой. Енді ол жақын арада Қазақстан аумағына кіреді деген ақпарат бар. Енді сондықтан да біз енді күштер мен құралдарды мүмкіндігінше сол жерде ұстауымыз керек. Өйткені алдағы уақытта қандай жағдай болатынын біз білмейміз, қандай көлемде су келетінін де тоже нақты айта алмаймыз, бірақ та көп көлемде жылдары қарағанда көп келеді. Сондықтан да біз мүмкіндігінше сонда ұстап отырмыз күштер мен құралдарды. Яғни сол саланың қызметкерлері сол жерде міндетті түрде болады, иә? Халыққа ешқандай алаңдауға қауіп жоқ. Мысалы Атырауда газ қосылар қаласында тек қана бізден ғана емес, Ақтөбе облысынан келіп жатқан құтқарушылар да көмектесіп жатыр. Яғни кез келген өңірден осы қызметкерлер сол жерде өздерінің қызметтерін атқарып жатыр. Иә, енді эфир барысында көптеген мәселелер талқыладық. Енді арнамызға енді қосылып жатырған көрермендер болуы мүмкін. Жаңа эфирдің басында айттық, Қанат Мырза, осы біздің өңіріміз, яғни Маңғыстау өңірі осы саланың осындай қауіп келсе барлығына дайын деп жатырмыз. Соны бір тағы да бір ашып айта кетейікші. Жаңа бағдарламаның басында айтқанымдай, біздерде басқа облыстардағыдай өзен көлдер жоқ қауіптендіретін. Сонымен қатар жаңа климаттық жағдайларға байланысты жауын шашын мөлшері өз деңгейінен асқан жоқ. Сондықтан біздің облыста жағдай тұрақты, су тасу қаупі жоқ. Енді бұл болған жағдайда
біздің облыстан жергілікті атқарушы органдармен және азамат қорғау қызметтерінен жалпы осы су тасқыны мен күресуге және жеделден қою үшін біздерде 1563 адам және 451 техника және 111 мотопомпа бар. Бұл жағдай күрделенген кезде қазір таңда сол қызметтер дайын бізде. Я жайықтан Каспиге құйғандағы жағдайды айта кетейін, жаңа біздің көрермендеріміздің сұрағы, яғни жайықтан келе жатырған су Каспиге құяды деп жатыр. Бұдан да ешқандай қауіп жоқтығын айта кетейікші. Иә, жаңа айтып өттім. Енді біздің облысымызда енді барлығына белгілі Каспий теңізі соңғы 15 жылда біздерде тартылуда, қазіргі таңда өз деңгейіне біршама есе тартылып кетті. Енді ол жайықтан келіп құйған су өзінің деңгейіне қайта толып, одан арнасынан асады деген қазіргі таңда нақты ақпарат жоқ. Егер сондай болып жатса, біздердің күштер мен құралдарымыз дайын алдын алуға. Я енді эфиріміздің уақыты шектеулі, білесіздер. Көріп отырған көрермен бар. Жалпы эфир соңында айта кететін нәрсеміз, жалпы осы ауыл аймақтарға көмектесіп жатырған барша тұрғындар, енді әр саланың қызметкерлері өзіне қатысты ол жердегі жасалатын жұмыстарды біледі, бірақ та қол ұшын созып жүрген қарапайым халық бар ол жерде де. Сол кісілерге тағы да бір эфирдің соңында Дінмұхамед Мырза айта кетейік, қандай жағдайларға бармауы тиіс ол кісілер. Ең алдымен су тасқыны орын алып жатқан аймақта жүрген тұрғындарға, азаматтарға айтатынымыз, ешқандай батырлық іс-әрекетке салынбай, ең бірінші құтқарушылардың өз еркімен батырлық іс-әрекетке салынып, ертең арты қайғылы оқиғаларға алып келуі әбден мүмкін. Сол себептен ең алдымен сол жерде жүрген құтқарушыларға, арнайы қызмет органдарына, ол жерде жүріп ішкі істер министрлігінің қызметкерлері жүр, ұлттық ұлан қызметкерлері жүр, сонымен қатар қорғаныс министрлігінің әскери қызметкерлері жүр. Сол қызметкерлерге жүгініп, осындай заттарын эвакуациялау керек еді деп, арнайы құтқару жилеттерін киіп, арнайы құтқару арқандарымен жүзу құралдары арқылы барып эвакуациялауды сұраймыз. Өз беттерімен барып, қолдан жасалған қайықтармен, болмаса тақтайшалармен өтіп барып, өз өмірлерін қауіп төндірмеуін сұраймыз. Иә, видеолардан көріп жатырмыз, жаңағы ірзенке қайықтармен сол судың үстінде жүрген қаншама халық бар. Иә, осы ретте Қанат Мырза, өзіңіз толықтырып кетсеңіз. Бізде енді осы облысымызға келіп жатқан қабылдап жатырмыз, қосарын елді мекен халқын. Олардан да сұрайтынымыз, сол именно отыратын жайғастырылған эвакуапункттарда өрт қауіпсіздігін сақтаса екен. Сосын қолында жүрген балалары бар, солардың тоже аса мұқияттықпен қарап, олардың да өміріне тікелей жауап беретінін сезініп, сол өзіне берілген міндеттерін атқарса екен. Яғни балаларда сол сақтық шараларына қатысса екен, өйткені осы балалардың болашағы ата-ананың қолында. Рахмет. Ғазиз Мырза, осы ретте сөзді қорытындыласақ. Иә, әрине сөзімізді қорытындылайтын болсақ, жалпы су тасқыны деп жатырмыз ғой. Біздің Маңғыстау облысы су тасқынына қазіргі таңда толықтай дайын және төтенше жағдайлардың алдын алу бағытында бұл жұмыстарды жалғастыратын болады. Жалпы осы біздің Ғазиз Мырза, осы тұрғындар білген әбден тиіс, көріп отырған жастар бар, жеткіншектер, інілеріміз бар. Осындай жағдай болған жағдайда барлығы дайын болған дұрыс қой. Осыны айтып кетейікші, қандай іс-әрекеттерге баруымыз керек, нені дайындап қоюымыз керек? Жалпы енді қызметтік тұрғыда, жаңа өзіңіз айттыңыз, біздің салада барлығы дайын. Ал қарапайым халық, көріп отырған біздің көрермен, қандай іс-әрекетке дайын болуға жет? Енді халықтан сұрайтынымыз, бұл жерде тек су тасқыны ғана емес, қандай да бір төтенше жағдайларға дайын болуымыз керек. Ол дегеніміз біздердің ең алдымен жеке басын куәландыратын құжаттар және басқа да құжаттар, жаңа балалардың құжаттары дегеніміз. Біздерге жаңа сөмке дейді ғой, жедел сөмкесін халыққа дайындағандары дұрыс. Қандай да бір төтенше жағдайға, оның ішінде керекті жарақтары, алғашқы көмек құралдары бар, дәрі-дәрмек дегендей. Сонымен қатар су арнайы чемодандарда сақтаған дұрыс болады. Рахмет. Жалпы
Бұл табиғи апат деп жатырдық. Мұндай ахуал ұзақ жылдан бері болмаған. Бұл көлемі жағынан соңғы 80 жылдан кейінгі болып тұрған оқиға деп ақпаратта тарап жатыр. Енді сіздерге де үлкен рахметімізді білдіреміз. Арнайы уақыттарыңызды бөліп, осы біздің студиямызға келіп, қазіргі болып жатырған ахуалда қызметкерлердің қазіргі жасап жатырған жұмыстарын осы біздің маңғыстаулық барша көрермендермен бөлісіп жатсыздар. Жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Осы сол жақта қызмет етіп жатырған барша сумен арпалысып жатырған біздің қызметкерлерімізге Алла күш қуат берсін. Аман болыңыздар. Құрметті телекөрермен, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Келесі кездескенше қош аман, сау болыңыздар.